Жазушылардың мәртебесін көтеріп, қаламақы мәселесін шешу қажет. Қазіргі уақытта аударма ісі де ақсап тұр. Қаламгерлердің шығармашылығын басып шығару жұмысы әлі де жетілдіре түсуді керек етеді. Осы жайттарды зиялы қауым өкілдері премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен өткен кездесуде көтерді. Басқосуда мемлекет басшысының жолдауында айтылған билік пен қоғам арасында тұрақты диалог орнату, мәдениет саласы қызметкерлердің еңбекақысын көтеру, оларды міндетті әлеуметтік жеңілдіктермен қамтамасыз ету жайы да айтылды. Айта кетейік, жиын Азия елдері жазушыларының форумы аясында ұйымдастырылды. Сондай-ақ, кездесуде әдебиет пен өнер саласында қолға алынатын жобалар да баяндалды. Елордамызда жазушылар аллеясы ашылады. Одан кейін енді жазушылар одағының ұсынысыменен біз жергілікті әкімшілікпенен келістік. Осы жерде сол мынау жазушылар одағының бір орталығын ашу, яғни филиалын ашу. Осы жерде де келген кезде сіздердің бір енді барып өздеріңіздің бір-бірлеріңізбенен пікір алысатын орталықтарыңыз болса деген, қаламақы жөнінен, оның жөнінде жаңағы тираждары жөнінен, басқа деген, ол жөнінде енді берілген тапсырма бар. Ол жұмысты біз енді ары қарай жалғастырамыз. Мәдениет министрлігі жазушылардың қолжазбаларын сатып алады. Белгілі бір қаламақысын төлеп алады. Ал енді ол кітапты қашан шығатын жазушы анық білмейді. Және 70 жылға дейін ол қолжазбасының авторлығынан айырылады. Осы негізінен біздің жазушыларға өте қолайсыздық тудырып отыр.